Түркістан облысында қосымша кіріс көздерін анықтау, салықтан жалтарудың алдын алу бағытында жұмыстар күшейеді. Облыс әкімі Дархан Сатыбалдының төрағалығымен өткен мәжілісте осы мәселе талқыланып, алдағы жоспарлар сараланды. Түркістан облысы бойынша мемлекеттік кірістер департаментінің басшысы Махат Нұрақаевтың айтуынша, Түркістан облысы бойынша бюджетке түскен салықтар мен төлемдер көлемі жыл сайын орта есеппен 102,3% өсімді құрап келеді. Салықты заңға сай төлеуден жалтарып, түрлі әдіс-тәсілдер қолданушылар арасында ірі компаниялар, сауда орындары, базарлар, тойханалар, демалыс орындары бар. Сонымен бірге таулы аудандарда демалыс орындары да салық декларациясы бойынша бағалау құнын төмендетіп көрсеткен. Соответственно, олар не жұмыс істемейді, не өтірік жасап отыр. Сол бойынша біз шешім қабылдағанбыз, инвестиция басқармасымен бірге олардың бәрін тоқтатамыз. За нарушение контрактных обязательств. Салықтарын төлемейді. Енді аудан қала әкімдері сіздер мына кіріс басқармаларымен аудандағы немесе қалада солармен бірлесіп жұмыс істеңіздер. Егер де нәтиже болмайтын болса, мен осы жерде қазір айтам, кіріс департаментінің басшысына түгелдей аудан қала басшыларын сіз ауыстыру керексіз. Мен осыны талап етемін сізден. Алкоголь өнімдерін лицензия алмай саудалайтын дүкендерде көп. Осындай олқылықтардың салдарынан әлеуметтік және жеке табыс салықтары лицензиялық алымдар бойынша бюджетке түсетін кіріс азайған. Мемлекеттік кірістер департаменті мен жергілікті атқарушы органдар бірлесе отырып, алдағы уақытта салық түсімдері көлемін 28 миллиард теңгеге арттыруды межелеп отыр. Ауыл шаруашылығы саласына келетін болсақ, енді экономикамыздың басты саласы, өткен жылы алғаш рет 1 триллионға жеткіздік өнім көрсеткішін. Енді ағымдағы жылға үлкен-үлкен ауылдық мына аймақтарды оның ішінде ауыл шаруашылығын қолдау бойынша қаржы бөлініп отыр. Осы ресурстардың бәрін пайдалана отырып, қосымша 127 миллиардқа көбейту жоспарланып жатыр. Кем дегенде 3% өсім қарқын қамтамасыз ету жоспары межеленіп отыр. Аппарат отырысында облысты әлеуметтік экономикалық дамыту осы бағытта аудан қала әкімдерінің жұмысын жандандыру мәселесі де талқыланды. Облыстық стратегия және экономика даму бағдарламасының басшысы Қанат Қайыпбектің айтуынша, биыл өнеркәсіп өнім көлемі мен өңдеу өнеркәсібін инвестиция көлемін арттыру жоспарлануда. Өнеркәсіп инвестиция тарту ай сайын кіріс жоспарының орындалуына орай бағалау жүргізіледі. Түркістан қаласынан Кенжехан Дүйсенбі, Нұрлыбек Берікбай, жаңалықтар.